құрметті көрермендер, тікелей эфирде бүгін жексенбі, біз жалғастырамыз. Ардай, сіздер үшін бізде тосын сый бар бүгін. Тосын сый, сері жігіттер, әнші жігіттер. Қос сері жігіт келіп тұр. Қазір қыздардың жүрегі дүрсілдеп, дүрсілдеп. Ендеше қарсы алыңыздар, қазақ эстрадасының әншілері, сері жігіттер. Арай тобы бізде қонақта. Қайырлы таң, жігіттер. Қайырлы таң, жігіттер. Жайғасыңыз. Кеңдеп. Бәке, аяғыңызға не болған? Не болсын, баяғы футбол ғой. Футбол. Құрметті көрермендер, Арай тобы Мәскеуде өткен арт футболға қатысып келді. Әлем чемпионатына. Әлем чемпионатына артистер арасында. Қалай болды жалпы? Өте жақсы болды. Жақсы ойын болды. 16 команданың ішінде осы жылы биыл 5-ші орынға келдік. Алдыңғы жылы 9-ші орын болса, жақсы, Құдай қаласа, енді 4 сат алға кеттік. Келесі жылы енді тағы 4 сат алға кетіп, бірден дәмеміз. Енді аяқты сонша жаралайтындай. Қай позицияда ойнайсыздар? Мен енді жартылай қорғаушымын. Оң жақ. Рысбек шабуылшы. Алдында осы екісінде болған футболда Ресеймен ойнаған кезде. Сол кезде шамалы жарақат алып қойдық соған. Ішке бері қысылмай бері отырмыз? Е, аяғыңыз ауырып тұрған секілді. Енді футболдан бөлек, енді Арай тобы эстрадамыздың жарқын жұлдыздары. Шығармашылықта қандай жаңалықтарыңыз болғалы тұр? Шығармашылықта жаңалықтар көп, Құдайға шүкір. Жаңа бейнебаян, Құдай қаласа, жақын арада дуэттер жазылып, Ақылбек Жеменемен жазылған дуэтіміз бар, Ғаділбек Жаңамен дуэтіміз жазылып жатыр. Біздің тағы да жақсы жоспарлар бар, Құдай қаласа. Нұржан Қайрат Нұртас, Арай тобы үшеуміздің бір белгілі қойған әніміз бар. Ол ән бітіп тұр да әлі шығып жатыр, Құдай қаласа. Сол әнді жарыққа шығады, Құдай қаласа, жақын арада. Енді неге ылғи дуэт жазасыздар? Енді сондай кезең болды. Енді осы кезде дуэттен жазайық деп ұсыныстар келіп қалып жатты. Бүйте екі жан жақтан, ол өзі творчество деген сондай нәрсе ғой, аяқ асты табан асты болатын. Сәкен ағамен, Абай ағамен де жазасыздар? Сәкен ағамызбен аяқ астынан. Бірақ енді өте керемет шыққан клип. Үздік болып шығып. Енді гастроль жоспарлануда ма? Әрине, бір қызық бар, бізге хабарламалар келеді түрлі әлеуметтерге. Әрине, жоспарлануда. Біз жыл сайын бүкіл Қазақстанда аралап шығып тұратын өзіміздің әдетіміз бар, негізі әдетке айналды деп айтуға болады. Оны Құдай қаласа осы жылда қолымыздан келгенше түкір-түкір біраз жерлерге баруға тырысамыз, Құдай қаласа. Армандарымыздың, алға қойған мақсаттарымыздың бірі осы. Енді қандай жаңа айтып жатсыз, жаңа ән шығарып, жаңа әндер жазып жатырмыз дейсіз. Енді ол әндердің ішінде қайсысы сіздердің ойыңызша хит болады? Енді әнші ән жазған кезде бәрі әнінен бір үміт болады ғой. Себебі хит болмайтын әнді жазуға отырсақ деген сияқты. Енді бір алла бұйырған көрдіңіз, бірақ енді өзімізге жеке жақсы бір ерекше ұнайтын әндердің бірі деп түсінемін. Енді ондай әндеріміз бар, Құдай қаласа. Мына Ақылбек Жеменемен шығып қалған сосын Ғаділбекпен Құдай қаласа жазылған өте Абай Бегеймен жазған ән жақсы кетіп жатыр. Рахмет. Енді құрметті Арай тобы таңертеңгілік бізге келгендеріңізге рахмет. Енді өздеріңіз де түсінесіздер, тікелей эфир уақыт тығыз болғандықтан құрметті көрермендер, арнайы сіздер үшін қазір Арай тобы ән шырқап береді. Айтпақшы, ертең Медет мырзаның туған күні, құттықтап қойсаңыздар болады. Туған күніңізбен құтты. Сонымен қатар құрметті көрермендер, Арай тобымен бірге бүгін Еркін Нұржанов та келу керек болатын, бірақ енді денсаулығына байланысты ол кісі келе алмай қалды. Бірақ дегенмен Арай тобы арнайы сіздер үшін қазір ән шырқап береді. Ал құрметті көрермендер, бүгін жексенбі хэштегімен жіберілген үздік фото суреттерді анықтау біз ары қарай жалғастырамыз. Сондықтан жіберіңіздер. Сонымен алдарыңызда Арай тобы Аққура әні. Кеттік. Келесі кездескенше. Әдемілікті әдемім, Аққурай, құрай.
Сен бір ерекше жан едің. Саған теңеу табам қандай. Әдемілікпен әдемім. Сенен сұлу жан тумайды.